Алматылықтар арасында коронавирусқа қарсы екпе-егу жұмыстарын жеделдету үшін базар мен сауда орталықтарында қамтылмақ. Адам көп жүретін орындарда арнайы кабинеттер жасақталып, вирусқа қарсы екпе салынады. Қаланың санитар мамандары қолға алған бұл бастамаға қатысты тұрғындар пікірі екіге бөлінді. Екпе кабинеттері туралы тақырыпты тілшіміз тарқатсын. Алматылық санитарлар жаңа жобаны қолға алды. Тұрғындар арасында коронавирусқа қарсы екпе алғандар санын көбейту үшін қосымша кабинеттер ашылмақ. Олар қаладағы адам көп шоғырланатын сауда орталықтары мен базарларда болады дейді мамандар. Бірақ бастаманы қашан жүзеге асырылатыны әзірге белгісіз. Бұл мәселе қазір зерттеліп жатыр. Сауда орындары мен базарлардың инженерлік желілері тексеріледі. Одан кейін үш бөлмеден тұратын екпе кабинеттері жасақталады. Яғни адамды екпе алдында тексеру, екпе жасау, екпеден кейінгі бақылау кабинеті болу керек. Оған қоса вакцинаны сақтайтын мұздатқыштар да қарастырылады. Вакцинаны емханада ғана қабылдап үйренген тұрғындардың көбі бұған қарсы. Өйткені аса жұқпалы аурудың алдын алатын екпе санитарлық тазалық талапқа сай жерде жасалғаны жөн. Әрі екпеден кейін дәрігердің бақылауы да маңызды дейді тұрғындар. Поликлиникада салынуы керек негізі. Себебі тазалық орындарында салынуы тиіс уколдың барлығы. Мен де медицина саласында жұмыс істеймін. Сондықтан да айтарым, вакцинаны қоғамдық орындарда салған дұрыс емес. Өйткені вакцина алатын адам алдын ала тексеріліп, вакцинадан кейін де дәрігердің бақылауында болуы керек. Санитарлық тазалық болса, онда сала беруге болады. Россияда салады ғой, например, торговый центрде, поликлиникада, сол сияқты ғой. Қаланың санитар мамандары болса, базар мен сауда орталықтарындағы екпе кабинеттері барлық талапқа сай жасақталады деп отыр. Бүгінге дейін екпе жұмыстарының алғашқы үш кезеңінде 15695 адамға вакцина егілген. Аршын Кемелжан, Әбен Нарымбаев, қорытынды жаңалықтар, Алматыдан.